Бір жылдан астам уақыт әлемді әбігерге салған коронавирус Уханьдағы зертханадан тараған болуы мүмкін. Ақш үкіметінің ұлттық зертханасы зерттеудің қорытындысын жариялады. Көз жанарын сәулеге күйдірген 4 оқушы дәрігер көмегіне жүгінді. Назарбаев зияткерлік мектебіне үміткерлердің емтихан тапсыру кезінде. Олар қосулы кварцтың маңында отырған. Балалардың жағдайы жақсы ма? Негізі диагноз қойып жатқан ол жаңағы көз алмасының зақымдануы жеңіл орташа деңгейде. Аймақтарда көкөністің бағасы көкке ұшып тұр. Әсіресе картоп пен сәбіздің құны қымбат. Азық бағасының қымбаттауына не себеп? Содан бері вот осы деген бізге беретін 12600 теңге жылына береді, а біздің жерді используют они. Аршалы жұрты пайғалған жерден пайда көрмей арызданып жүр, бірақ олардың шағымына құлақ асар құзырлы мекеме жоқ. Неге? Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат. Алдымен Ақордадан ақпараттар, бұдан былай адамдарды тексермей, шағын несие рәсімделмейді. Ол үшін тұтынушылардың мәліметін қашықтан сәйкестендіру тетігі күшейтілді, яғни биометрия және аутентификаттау жүйесі арқылы өткізіледі. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мадина Әбілқасымова президент қабылдауында айтты. Кездесуде ол қаржы тұрақтылығын қамту шаралары мен стрестік активтер деңгейін төмендету жөніндегі агенттіктің жоспарын айтты. Соның нәтижесінде былтыр жарты жылда стрестік активтердің көлемі 15,5%-ға, яғни 2,3 триллион теңгеге дейін азайған. Экономиканы несиелеу көлемі жыл басынан бері 3,3%-ға артып, 15,1 триллион теңгеге жеткен. Мемлекет басшысы сондай-ақ Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Алик Айдарбаевты қабылдады. Ол президентке компанияның былтыр атқарған жұмыстары туралы есеп беріп, орта мерзімдегі даму стратегиясын таныстырды. Әрі дағдарыс кезінде қаржылық тұрақтылықты сақтағанын айтты. Мемлекет басшысына Каспий қарыңындағы пайдалы қазбаларды игеру жөніндегі Абай, Исатай, Жеңіс және Әл-Фараби сияқты инвестициялық жобалардың қазіргі мәртебесі туралы ақпарат берілді. Компанияның іске асырып жатқан әлеуметтік маңызды жобаларда назардан тыс қалмады. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев Алик Айдарбаевқа компанияның қаржылық тұрақтылығын одан әрі сақтауға, инвестициялық және инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруға қатысты бірқатар тапсырма берді. Өзгеде ақпараттар, 15 тәуліктен бері Сайрам Өгем табиғи паркінің аумағында жоғалған екі туристі іздеп жатқан құтқарушылар бүгін олардың заттарын тауып алды. Саяхатшылардың қалың күртесі, жазғы сүйретпе аяқ киімен, көрпе төсектің қабы, айғыр жыққан және Өгем өзендерінің қосылған тұсынан 500 метр қашықтықтан табылған. Туристердің бірінің анасы табылған заттардың арасынан өз баласының киімін таныды. Киім-кешек түгел полиция қызметкерлеріне табысталды. Ал жоғалған жасөспірімдерді іздеу әрі қарай жалғасуда. Оған 137 құтқарушы, 17 техника мен бір тікұшақ жұмылдырылған. Бұл іске туыстары да көмектесуде. Іздестіру жұмыстары өте қиын. Таулы шатқалдарда және де ағысы қатты Өгем айғыр шыққан өзендердің бойында жалғасуда. Алматыда бетон зауыты жарылып, жақын маңдағы тұрғын үйлерді шаң тозаң басып қалды. Цемент, да, братан. Смотри. Кейін өндіріс орнында цемент құятын шлангтан ақау шыққан анықталды. Қазір бәрі реттелген, бірақ жергілікті тұрғындар мұндай жағдай бірнеше рет қайталанғанын және шаңның деңгейі әдеттегіден 3 есе жоғары болғанын айтты. Қорқып кеттім, бір кәдімгідей қатты жарылыс болғандай болды. Бірақ жарылыстың даусы да жоқ болды. Бірақ цемент деген кәдімгідей қара аспан сияқты болып кетті, да, бірақ үстімізден цемент жауды ғой. Зауыт пен тұрғын үйлердің арасы 20 метрден сәл асады, сондықтан шаңнан көз ашпай отырған халық 8 жылдан бері зауытты көшіруді талап етіп, әкімдікке бірнеше рет арызданған. Алайда кәсіпорын тоқтаусыз жұмыс істеп тұр, ал қалалық экология департаменті шағымға сәйкес тексеру жүргіземе дейді. Сондай-ақ жасыл экономика басқармасы да серіктестікті өткен айда сотқа берген. Осылайша зауытты жабу жоспарланған, кезекті сот отырысы 10 маусымда өтеді. Түркістан облысында 9-шы сынып оқушысы мемлекеттік емтихан тапсырып келген соң өз-өзіне қол салған. Бақилық болған қыздың ата-анасы перзентінің өліміне қысым көрсетті деп мектеп директорын кінәлайды. Қазір Ордабасы ауданындағы білім ошағында тергеу жұмыстары жүргізіліп, оқушылар мен мұғалімдерден жауап алынуда. Арам ойым жоқ,
қораға барып көрсем, сол жатыпта асы ұлтыр екен, өзім шешіп алдым. Алты күн бойы қаршадай қызы Эльвирадан айрылып қалған Айман Қанай қызы әлі күнге көз жасын тия алар емес. Мектепте мұғалім болып жұмыс істейтін төрт баланың анасы қызының сынып жетекшісі болған. Сол күні емтихан тапсыруға барғанда еш уайым болған жоқ деп отыр. Бірақ емтихан тапсырып шыққан қызы көңілсіз күйде оралған. Эльвираның не себепті өз өмірін қиғанын кейін көңіл айтып келген сыныптастарынан естіген. Бастан аяқ директор жанында болып осы бір жарым екі екі метр жерде отырыпты, қадалыпты, жаздырмапты. Телефонында, мама кешіріңізші, сіздің үмітіңізді ақтай алмадым, сіздің атыңызға жақсат келтір алмадым деген сообщениесі тұр екен. Сабақты кілең беске оқитындықтан Эльвира өздікке үміттілер қатарында болған. Онда да қызының рұқсатын алған, алайда емтиханнан төрт алып қалуы өлімге әкеп соғады деп ешкім ойламаған. Ағасымен соңғы рет сөйлескенде директорден сәл қысым болды, сәл күдік болып тұр деген қиындау болды. Директор басымда тұрып алды, қағазымды алып қойды деген. Менің талап ететінім қыз баласының осындай жағдайға жеткізгеніне осы әділдікті шешуін сұранамын. Сол күні сынаққа бірге кірген сыныптастары да алгебрадан емтихан алған мұғалімі де жақ ашпады. Тек мектеп директоры балаға қысым көрсетпедім деп ақталды. Енді біз барлығымыз біртүрлі жағдайда қалдық, сол жағдайды естігеннен кейін. Ауыр жағдай, ол жазылған нәрсенің бәрі жала. Мен ол қызбен артық сөз сөйлеген жоқпын. Қазір осы оқиға орай құзырлы органдар комиссия құрып жұмыс істеп жатыр. Моральдық психологиялық ахуал қандай, жағдайдың туындауы неден туындаған. Енді оның бәрі енді нәтижесімен береміз ғой қорытындымен. Полиция департаменті өзін өзі өлтіруге дейін жеткізу бабымен қылмыстық іс қозғады. Тергеушілер оқиға болған күннен бері ата-аналар мен оқушылардан және мектеп ұжымынан жаппай жауап алуда. Айнұр Ақпаева, Қуан Шабуов, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан. Ал Нұрсұлтанда Назарбаев зияткерлік мектебіне түсуге емтихан тапсырған төрт үміткер дәрігерлер көмегіне жүгінді. Емтихан кезінде олар қосулы кварцтың маңында отырған, сыныпта ультракүлгін шам қосулы қалған. Түнде төрт баланың көзінен жас ағып, қарауытқан соң ата-аналар жедел жәрдем шақырады. Оқушылар нөмірі екінші көпейінде қалалық балалар ауруханасына жеткізілген. Мамандар балаларды қарап көргеннен кейін тұрғылықты жерлері бойынша амбулаторлық ем алу үшін үйлеріне жіберді. Бұл айтарлықтай балалардың өміріне қазір ешбір қауіп төніп тұрған жоқ. Жағдайлары орташа деңгейде. Сол себепті олар амбулаториялық емдеуге жіберілді, үйлеріне қайтарылды. Негізі диагноз қойып жатқан ол жаңағы көз алмасының зақымдануы, жеңіл орташа деңгейде. Мәскеуде қазақстандық студент Тамирис Байсафаның өліміне қатысты іс бойынша үкім шықты. Алқабилер соты басты күдікті Муртузали Мегидовті кінәсіз деп тапты. Осылайша Дағыстанның бұрынғы премьер-министрінің ұлы ақталып, сот залынан босатылды. Еске салайық, 2018 жылдың 13 сәуірінде Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының 4-ші курс студенті Тамирис Байсафа жұмбақ жағдайда оқу орнының 4-ші қабатының терезесінен құлап кеткен. Бірнеше операция жасалғанымен есін жимастан сол жылдың 3-ші мамырында қайтыс болды. Тамиристің туыстары оның өзіне өзі қол салғанына сенбейді. Марқұмның анасы Жанна Ахметованың айтуынша, істі қарау барысында бірқатар кемшіліктерге жол берілген. Қазірден апелляцияны қолға алдық. Енді хаттамаларды алған соң мен өз тарапынан, прокуратура өз тарапынан апелляцияға міндетті түрде шағым түсіреміз. Апелляциялық сотта назар аударатын бірқатар процессуалдық кемшіліктер бар. Енді елдегі эпидахуалға ауысақ, елімізде карантин 5 күннен кейін жеңілдеуі мүмкін. Өйткені қазір Қазақстан вирустың таралу бойынша жасыл аймаққа кірді. Егер осы тұрақтылық 5 күн сақталса, кейбір шектеулер алынады деді Денсаулық сақтау министрлігінің өкілі. Ал қазір қызыл аймақта Нұр-Сұлтан қаласы мен Қарағанды облысы ғана қалды. 5 облыста жағдай орташа болса, 10 өңір жасыл аймақта тұр. Күн сайын індеттің ілмегіне ілікендер саны да азайып келеді. Кеше 768 адамның вирус жұқтырғаны анықталды. Вирустық белгілері бар пневмонияға 5 адам шалдыққан. Коронавирус пен пневмониядан бір тәулікте 26 адам қайтыс болды. Қазір 23 мыңнан астам науқас емделіп жатыр. Олардың 540-ы ауыр жағдайда. Ал бүгінге дейін 2 миллион 285 мың адам екпе салдырған.
Қарағанды облысында балаларға арналған жабық ойын-сауық орталықтары, цирктер мен қонақ үйлер ашық жобасын қолданысқа енгізіп жатыр. Десе де карантин талаптары қатаң сақталуы тиіс, келушілер саны 30 адамнан аспау керек. Ғимарат ауданы 3000 шаршы метрге дейінгі балалар ойын-сауық орталықтарында осы тәртіппен 60 адамға дейін жұмыс істеуге рұқсат. Сондай-ақ сенбі және жексенбі күндері қалааралық облыс ішілік жолаушылар қозғалысы бірнеше бағыт бойынша қалпына келтіріледі. Жаңа санитарлық қаулы бойынша өзгерістер бүгін түнгі сағат 12-ден бастап күшіне енеді. Теміртаудағы металлургиялық комбинат пен көмір шахталарының жұмысшыларына екпе алған үшін 10 мың теңгеден сыйақы беріледі. Алпауыт компания ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін өз еңбеккерлерін осылай ынталандыруда. Қазір компанияға қарасты комбинат пен 8 көмір шахтасында және өзге де кәсіпорындарын қосқанда 30 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Бүгінге дейін 9 мың адам екпе алған. Бастапқыда егілгендердің көбі әкімшілік қызметкерлер болса, енді жұмысшылар тарапынан да вакцина салдыруға белсенділік артып отыр. Жұмыс орындарында екпе кабинеттерде ашылған. Мен көп балалы әкемін. Біріншіден отбасымның амандығы үшін екпені ерікті түрде аламын деп шештім. Себебі ұжымымыз үлкен. Үнемі қауіп ортасында жүресің. Екіншіден әріптестеріңнің денсаулығы үшін өзіңнің де жауапкершілігін барын ұмытпауың керек. Бүгінде індетті жеңудің жалғыз жолы осы екпе алу, ұжымдық қауіпсіздікті арттыру. Вакцина салдырсаңыз, төлем картасын аласыз. Шымкентте коронавирусқа қарсы екпе салдырған азаматтарға қоғамдық көліктерде жол ақыны төлеуге арналған карта сыйлыққа беріліп жатыр. Рахмет сізге бүгін келіп бізге вакцина салдырған үшін, мен сізге төлем картасын беремін. Картаға ие болғандар қолма-қол төлем жасағандарға қарағанда 30 теңге кем төлейді, әрі инфекция жұқтырудан сақтанады. Жалпы Шымкент қаласында егу науқаны басталғалы 190 мыңнан астам адам вакцина салдырған. Оның ішінде 96 мыңға тарта адам екпенің екінші компонентін алған. Жақсы, біріншісінен кейін ешқандай температура болған жоқ, жағдайым жақсы болды. Осы аурудың алдын алу жолын тек осы вакцина арқылы деп ойлаймын. Коронавирус Қытайдың Ухань қаласындағы зертханадан тарауы мүмкін. Үндістанда тіркелген қаразен ауруы Мысыр мен Ирактан асып Ресейге де жетті. Қатерлі дертке 9 мың адам шалдыққан, ол мұрын мен таңдайды шірітіп денені қалтыратады. Қаразен әсіресе иммунитеті төмен адамдар үшін өте қауіпті. Мысалы, қан диабеті, спид, онкологиялық аурулар барларға сақтанып жүрген абзал. Антисанитариялық жағдайда тез тарайды. Бәледен аулақ болу үшін біздің мамандар алыс сапарларға шықпай, санитарлық талаптарды қатаң ұстанып жүруге шақырды. Бұл ауру бойынша Қазақстанда бүгінгі күні бұл ауру әлі жоқ, келгенде жоқ. Сол себепті нау бізде бас санитарлық дәрігердің коронавирус инфекциясына қарсы шығарған қаулыларына сәйкес бізде Үндістанмен және де Мальдив аралдарымен әуе қатынасы бойынша не болмаса сол мемлекеттерден келген азаматтарымыз міндетті түрде 14 күндік карантинде жататын қаулы шыққан. Коронавирус Қытайдың Ухань қаласындағы зертханадан тарады деген болжам шындыққа ұқсайды. Сондықтан бұл нұсқа әрі қарай тергеуге лайық. Мұны Американың Wall Street Journal газеті ақыш үкіметінің ұлттық зертханасына сілтеме жасап хабарлады. Өткен айда Джо Байден барлау агенттіктеріне 90 күннің ішінде ковидтің шығу тегіне қатысты сауалға жауап тауды тапсырған. Ал америкалық барлаушылардың мәліметінше Ухань вирусология институтының зертханасында 2019 жылдың қарашасында, яғни коронавирус әлемге жайылғанға дейін үш ғалым науқастанып ауруханаға түскен. Алайда Қытай сыртқы істер министрлігі жұқпалы инфекция осы мекемеден тарады деген болжамды жоққа шығарып келеді. Нидерландта 7 жыл бұрын Донбаста апатқа ұшыраған малайзиялық ұшаққа қатысты сот ісінің жаңа кезеңі өтіп жатыр. Тергеушілердің нұсқасы бойынша Boeing 777 лайнерлік ресейлік Буг зымыран кешені атып құлатқан. Соның салдарынан борттағы 298 адам түгел қаза тапты. Оқиға бойынша 4 адам күдікті деп танылып, 3 ресейлік азамат пен 1 украиналыққа зымыранды қасақана жіберді деген айып тағылып отыр. Голландиялық прокурорлар апатқа Ресейдің тікелей қатысы бар дейді, алайда Мәскеу бұл кінәлерді жоққа шығарып, оқиғаға Украина жауапты деп келеді.
Әлемнің бірқатар елінде интернеттегі ақауға байланысты ірі веб-сайттардың қызметі тоқтады. Twitter, Amazon, PayPal сияқты алпауыттармен қатар CNN, New York Times, Guardian баспасөз агенттіктерінің парақшаларда тұралап қалды. Канада, Ресей, АқШ, Ұлыбритания мен тағы басқа елдерден ондаған мың шағым түскен. Оған Fastly серверлік жүйесіндегі қателік себе, бұл платформа компанияларды контентпен қамтамасыз етеді. Қазір ақау жөнделген, дегенмен мамандар ғаламтор дағы жұмыста қалпына келтіру үшін уақыт қажет деп отыр. Елге оралса, қымбатшылық қысып барады. Еліміздің кей аймақтарында көкөніс бағасы шарықтап кетті. Мәселен, Ақтөбе мен Павлодарда картоп пен сәбіздің келісі 450-500 теңгеге дейін барады. Еліміздегі ең арзан баға қай өңірде? Бағаның өсуіне не себеп? Жақсыбек Кемал баяндасын. Еліміз бойынша көкөністің ең арзаны Таразда. Мұндағы сауда орындарында пияздың құны 76 теңге, ал картоп 136 теңгеге сатылып жатыр. Тұрақтандыру қорында да өнім жеткілікті. Тараздағыдай арзан өнімді Павлодарды он айналсаңыз да таба алмайсыз. Картоптың келісі 450 теңге. Қызылша мен сәбіздің де бағасы сол шамада. Соңғы күндері аймаққа түстіктен ерте пісетін көкөніс түрлері келуде. Жабық базарларда олардың бағасы шарықтап тұр. Даладағы сауда орындарында ғана біршама арзан. Қиярдың бағасы бұл жерде 200, басқа жерлерде 300-ге дейін барады. Тағы да картоптың да 500-450-ге дейін барса, бізде міне 300-320 теңге. Өзіміздікі болған үшін барлық нәрсе арзан. Себебі бұның бәрі өзіміздің ауылдан келетін зат, Сарағаштан келеді. Ақтөбеде де соңғы күндері көкөніс қымбаттап кетті. Супермаркеттер мен базарларда картоп 350 мен 500 теңгенің аралығында сатылып жатыр. Сәбіздің де құны шарықтаған. Облыс орталығындағы коммуналдық сауда орталығының өзінен арзан көкөніс таппайсыз. Бұрында 170 болатын. Қазір 350 деген едім ғой. Пенсия аламыз ба? Біз пенсиямызбен картоппен жуаға неге жетеді? Балдарымызға жете ме? Киім-кешекке жете ме? Ал кәсіпкерлер Ақтөбеге оңтүстіктен күніне көкөніс тиеген бір жүк көлігі ғана келіп жатқанын айтады. Ол барлық сауда орындарына жетпейді. Бағаның шарықтап кетуі содан. Базарлардың басшылығы бағаны түсіруге өздерінше әрекет жасап жатыр. Ояқтан әрине қазір баға қымбат келіп жатыр. Мына картопқа да, морковқа да қымбат келіп жатыр өте. Вот енді оны біз көріп отырмыз. Біз келген ол бағаны оптовый цена-ны біздер сұраймыз, сол бағаны розничный қылып сатуға. Сонда цинамызды стабилизация жасау үшін біздер қазір өзіміз сынатымыздан машина жіберіп жатырмыз. КамАЗ-дар кетіп жатыр қазір сол оңтүстікке. Әкімдік өкілдерінің айтуынша жанар жағармайдың қымбаттауы да картоп құнына әсер етіп отыр. Ал тұрақтандыру қорындағы өнім наурыз айында таусылған. Картоп бағасы енді елдің оңтүстігінен көптеп өнім әкелінген соң ғана түсуі мүмкін. Жақсыбек Кемал, Болат Аманбаев, Сәбит Әлдебай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақмола облысы Зеренді ауданында төтенше жағдай жарияланды. Бипек Авто Қазақстан компаниясының бұрынғы жұмысшылары еңбекақы қарызын төлеуді талап етуде. Бір ай бұрын бұл кәсіпорынның қызметкерлері қысқартуға ұшырап, еліміз бойынша барлығы 1000 адам жұмыссыз қалған. Сол уақыттан бері олар Өскемен, Нұр-Сұлтан, Алматы, Атырау, Шымкент, Қарағанды және Орал қаласындағы құзырлы органдардың табалдырығын тоздырып жүр. Еңбекақы бойынша берешектің жалпы сомасы 1 миллиард теңгеге жуық. Компанияның Өскемендегі филиалында жұмыс істегендер әкімшілік ғимарат алдына жиналып, өздеріне тиесілі жалақыны төлеу талап етті. Сол жерге дереу жеткен белгі өкілдері жалақы бойынша қарыз мәселесі жақын күндері шешіледі деп уәде берді. У каждого спрашивает, никто ничего не в курсе. Ешкім ештеңе айтпайды. Кімнен сұрарыңды білмейсің. Қаржы бойынша директорды іздеп едік, ол іссапарда дейді. Менде төленбей жатқан несиелерім бар. Тіпті бүгін қай көпірдің астына барып, қонарымды білмей тұрмын. Не знаю, под какой мост идти ночевать. Начали проверку. Өткен сенбіде осы мәселе бойынша әкімдікте жиналыс өтті. Облыс әкімі компания басшылығымен кездесіп, жалақы бойынша қарыз осы аптада төлене бастайды деген келісім жасалды. Ақмола облысының Зеренді ауданында төтенше жағдай жарияланды. Өңірдегі бірнеше ауыл апталап жарықсыз отыр. Электр қуатымен қамтамасыз ететін мекемелер болса, бір-бірімен соттасып әлек. Мәселе жуық арада шешілмесе, 40-қа тарта елді мекен мүлдем жарықсыз қалуы мүмкін. Әріптесім Ермек Елберген тарқатсын. Зеренді ауданының оңтүстік бөлігіндегі елді мекендердің көбінде осындай жағдай. Бағаналар ескірген, сымдардың да әбден тозығы жеткен. Сондықтан ауа райы қолайсыз болып, қатты жел тұрса, елді мекендер жарықсыз қалады. Солардың бірі Үлгілі ауылы. Қатты жел соқса немесе күн күркіреп, найзағай түссе жарық өшіп қалады дейді тұрғындар. Айтуларынша, қыста тіпті қиын. Бірнеше күн жарықсыз отыруға тура келеді.
Өйткені жол болмағандықтан электр сымдарын жөндеу ұзаққа созылады. Бір соба құлаған, сол бір жұмадай свет болмады ауылды. Сол енді ол барлық әлгі линияның ескіруі дейді. Көріп тұрсыздар ғой, әне қисайып тұр. Қисайып тұр. Оны подпорка уақытында қойса, енді осы жалпы ремонт керек линиясына. Дорогівка ауылындағы жұрттың көрген күні де сол. Елді мекендегі ондаған үй өткен аптада 4 күн бойы жарықсыз отырған, себебі желілер әбден тозған. Ауданның оңтүстік бөлігіндегі бағандар мен сымдар 40 жыл бойы жаңартылмаған. У людей начали портиться уже даже продукты. Азық-түлік бұзыла бастады, сондықтан біз шу шығардық, әлеуметтік желіге жаздық. Әйтпесе мекемелер бір-біріне сілтей береді. Электр энергиясы үшін үздіксіз уақытлы төлейміз. Сонда біз неге жарық қашан сөніп қалады деп әрдайым алаңдап отыруымыз керек. Зеренді ауданының оңтүстік бөлігіндегі электр желілері жекенің меншігінде. Ал оны таратушы өзге компания. Екі заңды тұлға арасында 17 жыл бұрын басталған сот процестері әлі жалғасуда. Сондықтан желілерді жаңалауға ешкім қаржы салғысы келмейді. Мәселені шешуге әкімдік араласты. На областном уровне будет создана комиссия. Облыстық деңгейде жауапты мекемелердің екі компанияның қатысуымен комиссия құрылады. Мәселе өте өзекті. Қазіргі уақытта Зеренді ауданында күн тәртібінде тұрған бірінші сұрақ. Сондықтан жақын арада ортақ шешімге келеміз деген ойдамын. Бүгінде ауданда төтенше жағдай жарияланған. Бұл жергілікті бюджеттен желілерді жөндеуге қаражат бөлуге мүмкіндік береді. Десе де мәселені түбегейлі шешу үшін екі компанияның мәмілеге келгені қажет. Желілер толы жаңартылмаса, 40-қа тарта ауыл жарықсыз қалуы мүмкін. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмол облысынан. Денсаулыққа зиянды газды сусындар қымбаттауы мүмкін. Азаматтарға несие алудан өз еркімен бас тарту құқығы берілуі мүмкін. Экономика жаңалықтарында әріптесім Ағарке Бектастан толығырақ білсе, кеш арақ. Қайырлы кеш, Армангүл. Қаржы нарығын реттеу агенттігі жаңа ережені енгізу жолдарын талқылап жатыр. Елде 16 мың адам зейнетақының бір бөлігін пайдаланып, ипотекалық қарызын толық өтеді. Олардың алған несиесі 62 миллиард 41 миллион теңгеге жеткен еді. Тағы 47 мыңнан аса адамның баспана алуы үшін банк алдында 144 миллиард теңгеден аса қарыз бар. Олар да зейнетақы қаражатын ипотекалық қарыздың бір бөлігін жабу үшін алды. Ал бастапқы жарна үшін 9 мыңға жуық тұрғын 150 миллиард теңгеден асатын бір жолғы зейнетақы төлемін пайдаланып отыр. Азаматтарға несие алудан өз еркімен бас тарту құқығы берілуі мүмкін. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі депутаттар ұсынысына қолдау білдіріп отыр. Олар бұған дейін өзгенің атынан кредит рәсімдейтін алаяқтармен күресу үшін жаңа ереже енгізу керегін айтқан. Алайда агенттік өкілдері бірқатар жағдайды ескеру қажет дейді. Мәселен, азамат әлеуметтік жағдайына байланысты қайта кредит алатын болса, өтінішін кері қайтарып алуға міндетті. Ал бұл уақытта алаяқтар өзгенің атын жамылуы мүмкін дейді мамандар. Айта кетейік, былтыр мұндай қылмыскерлер біреудің атынан 77 миллион теңгеден аса несие алған. Евразиялық экономикалық одақ елдерінде санитарлық дәрігер қоятын талап бизнестің шығынға батуына келеді. Тау-кен және металлургия кәсіпорны қауымдастығының басшысы осы мәселені одақ аясында талқылауды сұрады. Айтуынша, пандемияға байланысты мемлекет біраз маңызды міндетті санитарлық дәрігерге жүктеді. Дегенмен әр елдің санитарлық ережесі әртүрлі. Салдарынан арадағы алыс-беріс пен барыс-келісте шектеу көп. Сондықтан қауымдастық монополияға қарсы органдардан карантин шектеулерін мұқият бақылауға шақырып отыр. Нұрсұлтанда мақсатсыз пайдаланылған 7 жер учаскесі тәрленіп, 1,5 миллиард теңгеге сатылды. Қазір әділет департаменті пайдаға жаратпаған жер телімдерін қайтаруға қатысты 10 істі аяқтады. Жалпы жерді қашықтан барлау арқылы миллиондаған гектар алқаптың пайдаға аспағаны белгілі болды. Өткен жылдары құны 700 миллиард теңгеге бағаланған 37 мыңнан аса жер учаскесі анықталды. Елде отбасының орташа табысы 100-150 мың теңге. Инфляциялық болжамға қатысты сауалнама жүргізген ұлттық банк осындай статистикамен бөлісті. Сауалнамаға қатысқандардың 34% негізгі табыс көзі деп мемлекеттік жәрдемақыны, зейнетақыны және стипендияны көрсеткен. Ал 9% алимент және туыстардың көмегімен өмір сүріп жатқанын айтқан. 26% отбасының орташа табысы 150 мың теңгеден аспайды, ал 24% 300 мың теңгеге дейін қаражат табады. Қалған адамдар орташа кірісі 40-70 мың теңге екенін жазды. Сауалнамаға қатысқандардың тек 20% ғана депозитте ақша жинайтынын айтқан. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай. Армангүл. Рахмет, Ағарке, біз жалғастырамыз.
Бүгін премьер-министр Қашаған кен орнында газ өңдеу зауытының құрылысын бастап берді. Атырау облысына жұмыс сапарымен барған Асқар Мамин мұнай-газ химиясы және мұнай-газ машинасын жасау салаларындағы ірі инвестициялық жобалардың іске асырылу барысын тексерді. Үкімет басшысының мұнайлы өлкеге жасаған сапар жайында Досжан Маратұлы. 2023 жылдың соңына қарай бұл жерде газ өңдеу зауыты болады. Қашаған кен орнындағы жаңа кәсіпорынның құрылысын премьер-министр Асқар Мамин бастап берді. Зауыттың қуаты жылына 1 миллиард текше метр, одан 815 миллион текше метр тауарлық газ және 119 мың тонна сұйытылған газ, 212 мың тонна күкірт және 35 мың тонна газ конденсаты өндірілмек. Жоба еліміздің газ өңдеу саласын дамытуға серпін береді. Қашағанда мұнай өндіру деңгейін тәулігіне 450 мың баррельге дейін ұлғайтуға. Елді одан әрі газдандыру үшін ресурстық базаны кеңейтуге және мұнай газ өндірісінің экологиялылығын артыруға мүмкіндік береді. Құрылыс кезінде мұнда 2500 уақытша, ал пайдалану кезінде 600 тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Үкімет басшысы жылына 500 мың тонна полипропилен өндіретін еліміздегі алғашқы интеграцияланған газ химия кешенінің құрылысымен де танысты. Оны келер жылы наурыз айында пайдалануға беру жоспарланған. Кәсіпорында 630-дан астам тұрақты жұмыс орны ашылады. Әрі Асқар Мамин былтыр пайдалануға берілген қуаты жылына 36 мың шаршы метр грейтинг және 60 мың тонна мырыштауды құрайтын Атырау мұнаймаш цехының жұмысын көрді. Сондай-ақ премьер-министр Атырау облысының Жылыой ауданындағы Айранкөл кен орнына 2019-2021 жылдары жүргізілген цифрландырудың нәтижелерімен танысты. Енгізгеннен кейін біздер 10%-ке мұнай көлемін, өндіріс көлемін көтердік 10%-ке. Және манағы мұнай өндіруге шығындарды жұмсайтын азайтылды 30%-ке. Және де жаңа әдісті технологиялар нетілгесін бүкіл осы жүргізетін жұмыстардың, адамдардың операционный деятельности сол 80%-ке де жақсартылды. Сапар барысында үкімет басшысы бекіре балығын өсіретін Каспий бекіресі балық өсіру шаруашылығына да барды. Кәсіпорынның өндіріс көлемін жылына 30 тонна балық еті мен 3 тонна уылдырыққа дейін жеткізу жоспарлануда. Сондай-ақ премьер-министрге Атыраудың әлеуметтік экономикалық жағдайы және қала инфрақұрылымын дамыту туралы баяндалды. Досжан Маратұлы, Ұлттық арна. Ақмола облысы Аршала ауданының тұрғындары пайға берілген жерден пайда жоқ дейді. Айтуларынша жердің қызығын өзгелер көріп келеді. Өйткені бұл азаматтар кезінде агроферма құрамына кірген. Бірақ ол компания жер иесіне берілетін үлес пұлды 13 жылдан бері өсірмеген. Соған наразы жұрт қазір жерін қайтара алмай отыр. Оған не себеп, тілшіміз айтсын. Жібек жолы Жалтыргөл Түрген ауылдарының тұрғындары 1997 жылы пай алған. Әр азаматта орта есеппен 20-40 гектар жер бар. 2005 жылы заң өзгеріп, пай иелері серіктестікке қосылуға міндеттеледі. Ақыры тұрғындар мал өсіретін агроферма пойыз құрамына кірген. Ферма заң бойынша оларға үлес пұл төлеуге, оны жыл сайын өсіруге тиіс. Содан бері осы неге бізге беретін 12600 теңге жылына береді. А біздің жерді біз год-год используемыз. Баға өсіп отыр барлығына, бидайға, жемге барлығына. А бізде мынау сол төлемақы солай. Оның өзінде оны ақшалай бермейді. Мынам өз жеке меншік дүкендерінен 300-ке қымбат қып береді. Осындай пай иелері 1200-ден асады. Олардың жалпы жері 24 мың гектар. Биыл кейбірі ферма құрамынан шығып жерді өздері игергісі келген. Бірақ ол да мүмкін емес. Өйткені ферма жерді олардың келісімсіз кепілге қойып несие алған. Жеріміз 13 жылдан бері кепілде тұр екен. Біз оны білген жоқпыз. 2 миллиард 200 миллион теңге алған. Бірақ ақша қайда, қалай жұмсалды есеп жоқ. Негізі ферманың капиталы 600 мың теңге ғана. Қалғанының бәрі біздің жер. Бірақ олар соны қалауынша пайдаланып келеді. Тұрғындар сауалына жауап алу үшін ферма басшысын іздеп кеңсеге келдік. Бірақ таппадық. Телефон арқылы заңгері ғана жауап беретін айтты. Ал заңгер бәрі заңға сай деуден аспады. Все в рамках действующего законодательства. Заң бойынша жиналыс өтті. Келген азаматтар келісім берді. Ол бойынша протокол толтырдық. Банк талап еткен құжаттардың бәрі бар. Ал тұрғындар осы құжаттардың көбі қолдан жасалған дейді. Тіпті пай иелерінің атынан банкке тапсырылған сенім хат пен жиналыс өткен туралы хабарлама жарияланған газеттің жалған екенін анықтаған. С нами не было подписано соглашение. Агрофирма бізбен жарғы капиталындағы үлес туралы келісім жасаған жоқ. Олар 24 мың гектар жерді кезінде небәрі 100 мың теңгеге бағалаған. Сонда Қазақстанда 1 гектар егістік жер 2 теңге 85 тиын бола ма? Ал жердің кадастрлық құжаттарында шын бағасы 405 миллион теңге деп көрсетілген. Яғни ферма қаншама құжаттарды жалған әзірлеген.
Тұрғындар мәселенің аққарасын анықтауды сұрап, аудандық полиция бөлімі мен прокуратураға 2 ай бұрын шағымданған. Құзырлы органдар біздің сауалға жазбаша ғана жауап қайтарып, тергеу басталғанын, құжаттар әлі тексеріліп жатқанын айтты. Ал халық мәселе оң шешілмесе, жерімізден айырылып қаламыз ба деп қорқып отыр. Амангелді Сетхан, Дәулетбек Абдырахман, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Денсаулық сақтау министрлігі тәтті газдалған сусындарға бұл салықты 7%-ға көбейтуді ұсынды. Оның себебі қанты көп сусындарда тұтынудың салдарынан елімізде қан диабеті, семіздік және жүрек қан тамыры аурулары көбейген. Мәселен, тек қан диабетіне шалдыққандар соңғы 5 жылда 31%-ға өсіп, 400 мыңға жуықтады. Егер бұлай жалғаса берсе, 2030 жылға қарай науқас саны 1 миллионнан асады дейді мамандар. Марал Ильяс қызының қан диабетімен ауырғанына 3 жыл. Қартана жас кезінен тәтті өнімдерді көп тұтынғанын жасырмайды. Қанты бауырсақ, торт деген ділгі жейміз. Оны бұлай қадалған жоқпыз. Ал қазір жасымыз ұлғайғаннан кейін өзім қарайтын болдым. Ауру жасарып барады. Қан диабетімен қарттар ғана емес, бесіктен белі шықпаған балалар да науқастануда. 3 жастан бастап қан диабеті диагнозы қойылған. Балдар қан диабетін учетта тұрып, сол жастан уже дәрілер алып бастайды. Бұл біздің Қазақстан үшін жақсы көрсеткіштердің бірі емес. Мұның себебі елдегі әр екінші бала тәтті сусынға әуес дейді дәрігерлер. Мәселен, тісі шіріп кеткен мына бүлдіршін күніне 3-4 бөтелке сусын ішпесе көңілі көншімейді дейді анасы. Екеуі де енді кірген шыққан сайын аламыз енді. Тәттіге отказ жоқ. Магазинге кірген кезде өздері жылап нетеді сосын. Бәрібір алып береміз. Тәтті газалған энергетикалық сусындар, шырындар мен салқындатылған тәтті шайларды көп тұтынудың салдарынан балалардың тісі шіріп, семіздік белең алып барады. Елдегі 6 миллион баланың 3,2% семіздікке шалдыққан. Халықтың 20% артық салмақпен күресіп әлек. Соңғы 5 жылда жүрек қан тамыр аурулары 16%-ке, қант диабеті 31,1%-ға өскен. Сол себепті 2021-2025 жылдарға арналған Денсау ұлт бағдарламасы аясында биыл 7%, ал 2025 жылға дейін салықты 45%-ға жеткізуді ұсынып отыр. Әлем бойынша 40-тан астам елдер осы тәтті сусындарға акцизді көтеру саясатын жүргізуде. Қазақстан да осы сұрақты жан-жақты зерттеуде ұсыныс ретінде жасалынып жатыр. Ал алкогольсіз сусын өндірушілер қауымдастығы бұған қарсы. Мы действительно категорически против. Біз қарсымыз. Себебі бұл кәсіпкерлерге үлкен соққы. Өздеріңіз білесіздер, қазір бәрі қымбат. Қант бағасы, шикізат, электр энергиясы артып жатыр. Егер 20% енгізілсе, шағын және орта кәсіп 26%-ға қысқарады. 12 мың адам жұмыстан айырылады. Қанттың зияны әлі толық зерттелмеген тақырып. Сондықтан ақылға қонымсыз. Барлығын таразыға салу керек. Ал ұсыныстың нүктесін қоятын ұлттық экономика министрлігіне хат жолдаған екі, олар істің әлі қаралып жатқанын айтып, қандайда бір түсініктеме беру әлі ерте деп отыр. Тәтті сусындарға 7% салық салынса, демек олардың бағасы да 7%-ға қымбаттайды. Мәселен, мынадай бір құтының құны 200 теңге болса, бұл шамамен 1000 теңгеге жақындауы мүмкін. Бұдан әрі әлбетте барлық сусындардың құны шарықтайды, тұтыну азаяды, тұтыну азайса халықтың денсаулығы оңалады. Осындай болжам жасаған денсаулық сақтау министрлігі бұл ұсыныстың қашан жүзеге асатыны бірнеше министрліктің шешімімен байланысты деп отыр. Раушан Сайлауқызы, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Хабарымыздың соңында спорт ақпараты. Футболдан Европа чемпионатының басталуына 3 күн қалды. 60 жылдық тарихы бар ойындар бұл алғаш рет 11 қалада бірдей өтпек. Қазір қызу дайындық жүруде. Турнирдің ашылу матчы 11-ші маусымда Римдегі Олимпийский стадионында өтеді. Одан кейін алғашқы кездесу Түркия мен Италия командалары арасында болады. Ал финалдық матч 11-ші шілдеде Лондондағы Уэмбли стадионында өтеді. Барлық матчтарда Қазақстан және Қазспорт телеарналарынан көре аласыздар. Айта кетейік, футболдан Европа біріншілігі өткен жылы өтуі тиіс болған. Алайда пандемияға байланысты бір жылға шегерілген еді. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Бізбен байланысыңыз келсе, экранда көрсетілген нөмірді терсеңіз болады. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар.